Келесі жылдан бастап электр энергиясының бағасы қымбаттауы мүмкін. Ақтөбе энергосынап жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Саят Кенжебаевтың айтуынша, станцияларда тарифтің өсуі орта есеппен 15%-ға тең. Нәтижесінде жарық тұтынушыға жеткенше оның құны 6-7%-ға өседі. Баға бірден емес, кезең-кезеңмен көтеріледі. Ал өзге субъектілерге қатысты жаңа шекті тариф 2021 жылы белгіленеді. Біз тарифті көтеруіміздің себебі станциялардан біз сатып алатын бағасы өсіп отыр. Қазақстан бойынша предельный тариф дейді ол. Соны бекітті министерство. Соны бекіткенде әр регионның, әр тоғын діретін станциялардың бағалары белгіленген. Вот мысалға айтатын болсақ, бізден ең көп алатын тоқты Ақтөбе ТЭЦ станциясында 8-3%-ға өсіріп отыр. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитеті облыстық департаменті мамандарының нақтылауынша басқа тарифтерді көтеруге байланысты өтініштер түспеген. Ал мұндай әрекеттер болатын болса, көтерме бағаны энергетика министрлігі бекітеді. Екі жақты меморандум бойынша коммуналдық төлемдер бағасы 5 жылға жасалады. Жоспарлы түрде бекітілген тарифтерге сәйкес сумен жабдықтау қызметі бойынша 10%-ға тариф жоғарлануы жоспарланған болатын. Су кәрізі бойынша 9% және жылумен жабдықтау қызметі бойынша 6%-ға жоспарланған болатын. Алайда департамент пен Ақтөбе қаласы, Алматы ауданы прокуратурасы мен жергілікті атқарушы органдардың бірлесе жұмыс істеп және де дәл сол табиғи монополия субъектілерімен де бірге жұмыс істеп, қазіргі таңда жылумен жабдықтау, сумен жабдықтау және кәріз жүйесі қызметтеріне, коммуналдық қызметтерін тек Ақтөбе қаласы бойынша емес, Ақтөбе облысы бойынша барлық жерде тарифтің өсуі күтілмейді. Яғни 19 жылғы қолданыста тариф деңгейінде қалатын болды. Ақтөбе энергосынап серіктестігі бағаны 47 тиынға өсіруді қалайды. 232 мыңдай абонентті жарықпен қамтып отырған компанияның өз уәжі бар. Мекеме жылына 1,5 миллиард киловатт жарық жеткізеді. Энергия бағасы 2018 жылдан бері күндізгі және түнгі тариф бойынша бөлек есептеліп келген. Қаңтардан бастап онсыз да қымбат тарифтің тағы бір мәрте өсетініне тұтынушылар наразылықтарын білдірді. Свет, газ бағасы қымбат па бізде? Конечно, қымбат. Все дорого, в общем. Конечно, плохо. О чем вы говорите? Мен қарсымын, бірақ бізді тыңдап жатқан ешкім жоқ. Шынымды айтсам, қазір күнде қымбаттап жатқан бағаға қарамаймын да, коммуналдық төлемдерді қарамаймын да, ұялы телефоннан аудара саламын. Айтамыз, онан не шықты? Қазір тұрғындар электр қуатының 1 киловатт сағатына 9 теңге 80 тиын төлейді. Бірінші қаңтардан бастап баға 10 теңге 5 тиын болмақ. Ақтөбе жылу электр орталығы, солтүстік энергия сияқты энергия өндіруші мекемелер өздерінің сатып алу бағамдарын көтеріп жібергенде айта кету керек. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.